Бүгін ұлттық арнаның тікелей эфирінен тағы бір маңызды бәсекені тамашалай аласыз. УЕФА Чемпиондар Лигасының жартылай финалдық ойындары аясындағы Барселона мен Челси арасындағы қарымта матчын түнгі уақыт 12:30-да Қазақстан арнасынан көруіңізге болады. Еске салып өтсек, бір апта бұрын Лондонда өткен бірінші кездесуде Челси минималды есеппен жеңіске жеткен еді. Ел жаңалықтарына келсек, бүгін Павлодарда Қазақстан Республикасының жекелей чемпионаты аяқталды. Жарыста 100-ден аса қыз-жігіттер 9 турдан тұратын швейцариялық жүйе бойынша бақ сынасып, бәсеке қорытындысы бойынша әлем чемпионатына баратын ел құрамасы анықталды. Төл бірінші рігімізде 4 сағат уақыт берілген классика, 20 минуттық рапик және шапшаңдылықты талап ететін блиц ойындары бойынша ұйымдастырылған. Топ жарғандарын атап өтсек, оралдық Сайлан Матылов, астаналық Айдос Сейітжанов, қыздардан Азияның алғашқы чемпионы ақтөбелік Дина Кенина, 9 мәрте Қазақстан чемпионы қызылордалықтар Әсел Далиева және Фарида Үспаевалар ерекше көзге түскен. Бірінші екінші орын алған балаларымыз, қыздарымыз жолдама әлем чемпионатын алды. Шілде айында Чехияда Пардубица қаласында өтетін чемпионатта нәтиже көрсетеді.